Осындай қоңырау бар екен, анандай жарыстарға күшті екен. Топтық жұмысқа. Кейін міне осындай футбол әдісі бар екен. Осындай көрнекіліктер. Иә. Анауың ше, балық әдісің. Балық әдісі, мысалы, балықтарды қойып қоясың, астына, мынаның астына деген сұрақ жазып, бүйтіп қойып қояды екен сіздерді. Бүйтіп балықты аулаған кезде қайсына түседі, соның астында сұрақтары болады, есеп болады математикадан. Шығын әдісі кәдімгі, шығын маркермен келді. Маркермен келген ба? Шығын әдісі. Мынау күшті екен, иә? Шығын ұрқыштары болады өзінің. Майда шығын. Кейін анауың ше, қоржының. Сұрақтар жазып қоясың. Иә, қоржын. Мынау қоржынға сұрақ салып бүйтіп. Шеңберінде, шеңбер әдісі ма, қоржынға осылар саласың ғой. Оқушы таңдап қолын тығып алады да. Мынау мынандай не етін, бір нәрсе әйтеуір бұда. Ат жөнін жазып қоясың. Мынау бүйтіп айналдыратын ғой. Айналдыратын ғой. Дайын тұр екен, иә. Үй жұмысына кім шығады деп көрсетіп тұрасың да оқушыларға. Мынандай несімен, шеңберімен. Иә, күшті екен. Осылардың бәрі тиым болған шығар, иә? Иә, мынау, білмеймін, мынау үшін ар етсі 700-800 теңге болды. Мынаны 1200-ге алдырдым бірақ. Мынау қанша теңгеден түсті? 200 теңгеден алдырдым ғой. 4 жыл алдыра сағым.